Елордада да сайлау науқаны қыза түсті. Учаскелерге ағылған халықта мерекелік көңіл күй басым. Олардың ішінде танымал тұлғалар да бар. Астанадағы 400-ден астам учаскеде тұрғындардың дауыс беруіне жағдай жасалған. Астанада мәжіліс және мәслихат депутаттарын сайлау қызу жүріп жатыр. Таң атпай дауыс беруге асыққан азаматтарға мерекелік көңіл күй сыйлау үшін учаскелерде музыка қосылған. Ал өз таңдауын жасап үлгерген тұрғындар осылайша елдің дамуына үлес қосатынына сенімді. Олардың ішінде танымал саясаткерлер, өнер адамдары және қарапайым тұрғындар да бар. Солардың бірі астаналық Нұрмұхамед Күдеров. Ол сайлауға келіп, өз таңдауын жасау әр адамның міндеті деп біледі. Арнайы келіп, депутаттық сайлауына өз дауысымызды бердік. Бұл дауысқа дауысты берген себебіміз, дауыс беру кез келген Қазақстан азаматының міндеті деп ойлаймын. Өйткені бұл біздің болашағымызды белгілейді. Сайлаудың әділ жүруін байқаушылар қадағалап отыр. Олар түрлі ұйымдардан келген, ішінде саяси партиялармен қатар қоғамдық бірлестіктер де бар. Белсенділер биылғы сайлауда заң бұзылмау үшін барын салуға дайын. Ал байқаушылар алаңсыз жұмыс істеу үшін учаскелерде барлық жағдай жасалған. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын болашақта. Енді көре жатамыз, енді басталып жатыр. Жалпы ойымыз жаман емес, бәрі жақсы болады шығар деп ойлаймын, өйткені қаншама өздеріңіз көргендей байқаушы отыр. Бір адам емес, екі адам емес, он шақты адам отырмыз, сондықтан барлығы дұрыс болады деп ойлаймын. Сайлау күні Астанада 416 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Ал ел бойынша 12 мыңнан астам учаске қызмет етеді. Дауыс берушілер саны 12 миллион шамасында. Серік Селеубайұлы, Бақтияр Рзаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.